Барлықтарыңызға сәлем! Пиндуодуо сайтынан біз категорияны қалай көреміз, иә? Мына төбеде тұрғанның барлығы бізде категория. Міне, осылай баса берсеңіздер, әртүрлі осындай текстиль, посудалар, мына жерде тамақтарды да көрсетіп тұр, мужской, женский, детский киімдер, аяқ киімдер, сумкалар, жалпы өте көп товардың барлығын шығарады. Бұл Пиндуодуо сайты енді ішінде миллиондаған товарлар бар ғой. Міне, даже осы астында да сіздерге ұнаған товарларды көрсетеді. Пиндуодуо сайты өте умный сайт және ішінде менің ең жақсы көретін функциям бар, бұл фотомен іздеу. Мен көрсеткендей, осыны басасыздар, міне, «Разрешить». Мен осы посудамды қойып қойып едім, сразу уже алып, соны іздеуге кірісіп жатыр. Егер алдарыңыздан осындай белгі шығатын болса, міне, қызылды басасыздар. Бұл сіздің роботсың ба, робот емессің ба, соны анықтау үшін көрсетілген. Осыны апарып орнына қоясыздар, содан кейін сіздерді тексермейтін болады. Міне, қараңыздар, посудамды уже қабылдап алып, дәл осындай посудаларды маған көрсетіп жатыр. Міне, неше түрлісін, қалағандарыңызды осылай көре бересіздер фотомен іздеу арқылы. Және бір жақсы жері, сіз қандай товар іздесеңіз де, сіздің алдыңыздан сол товарды жиі шығарады, себебі сіз сол товарға қызығушылық білдірдіңіз деген сияқты. Міне, бір обновление жасап жіберсеңіз, сол посуданы сізге қайта қайта көрсететін болады.